Биыл Ұлжеңіске 75 жыл, мерейлі мерекен тиісті деңгейде атап өту үшін дайындық жұмыстары ерте басталып кетті. Алматыда түрлі акциялар жыл басынан бері үзілмей өткізіліп келеді. Бүгін ұлттық кітапханада Ұлжеңіс ұрпаққа аманат атты шара өтті. Онда Ұлы Отан соғысы ардагерлері мен тыл еңбеккерлері арнайы шақырылды. Шара аясында ұлттық кітапхана қорынан арнайы көрме ұйымдастырылды. Кездесуге Рейхстагқа ту тіккен даңқты батыр Рахымжан Қошқарбаевтың қызы қатысып, әкесінің соғыс кезіндегі естеліктерімен бөлісті. Әкем соғысқа аттанбай тұрып, бірнеше жерде басшылық қызмет атқарды. Үйімізден қонақ үзілмеуші еді. Әкем жарқын жүзді, келген адамды қуана қарсы алатын ерекше мінезді еді. Бауыржан Момышұлы ең жақын досы болатын. Екеуі әркез сырласып отыратын. Ол кезде мен кішкентаймын. Бүгінде қазаққа аты шыққан батырлар біздің үйде қонақ болғанын ойласам, бойымды мақтаныш кернейді.